Қымбатты көрермен, дауыс беру нәтижесін бағдарламасында береміз дедік, және нәтижесімен бөлісуге біз дайын сияқтымыз. Бауыржан, қалай ойлайсың? Сенің ойымен келісем. Yeah. Жаңа енді санадық, көрдік, Диана санап қойдым десе де тағы санадық. Және көре келе, үш адам қауіпті аймаққа түсіп тұр. Бір қатысушыға 6 қарсы дауыс. Екінші қатысушыға 5 және тағы да 4 дауыспен бізде қауіпті аймаққа 3 қатысушы түсті. Өздеріңіздің шешімдеріңіз, өздеріңіздің ойларыңыз. Және ең көп дауысқа ие болған қарсы дауысқа ол бізде Жеңісбек. Ортаға шықсаң. Жоқ, тұрсаң болады. Және Жеңісбек пен тағы да бір қатысушы бар. 5 дауысқа ие болды қарсы. Қатысушылар өзінің қарсы дауысын Дәуренге берді. Дәурен. Оның ішінде бір алмасын дауысы бар. Және үшінші қатысушы. Ол білмеген сияқты бұл қауіпті аймаққа түсетіндігін, тіпті біз үшін де таңғаларлық жағдай болды. Дегенмен соңғы мәселелер септігін тигізген болар, деп ойлайым. Және ол орынды сияқты, өйткен ол шахап. Құрметті көрермен, бұл қатысушылардың таңдауы ашық дауыс берудің нәтижесі осылай болып шықты. Және негізі бірден Жеңісбекті де жобадан шығарып тастауға болатын еді. Дегенмен, ұжым болып, редакция болып, режиссер болып ақылдасып, біз таңдауды көрерменге, яғни сіздерге тастасақ па дейміз. Жұма күнге дейін осы үш жігіттің қайсысы жобада қалуға лайық, ал кім жобадан кету керек деген шешімді сіздер қабылдайсыздар. Әлеуметтік желіге Қалауым Лайф офишл парақшасына біз жүктейміз. Және сол жүктелген посттың астында комментарийлерді қалдыратын сіздер. Және ең көп дауыс жинаған қатысушыны өкінішке қарай жұма күні анықтап, және біз онымен қоштасатын боламыз. Барлығы сіздерге байланысты, ал бұл жігіттердің тағдыры, жобадағы тағдыры сіздер.